Петропавлда солтүстік Қазақстан облысы әкімі кубының жүлдесіне республикалық жайдарман фестивалі өтті. Шара жүздеген жастың басын біріктірді. Сонымен нәзіл кештер кешінде қандай құрама бас жүлдені иеленді? Тілшіміз тарқатсын. Баға деген бар, опай деген қойылар. Бірақ, достар, біз мұнда негіз опай үшін келген жоқпыз. Біз. Нәзірке, білемін қасымыз. Кубық үшін келдік, кубық үшін келдік деп тұрасын осы жерде, иә. Залда ине шаншар орын жоқ, әзіл сүйері көрермен көптеп жиылған. Бүгін студенттермен қатар мектеп құрамаларда өнер көрсетуде. Классика құрамасының жайдарман сахнасында жүргеніне бірнеше жылдың жүзі. Олар өздеріне берілген 7-8 минутта халықта қыран топан күлкіге кенелтті. Классика құрамасы осы жайдарман ойындарын 3 жылдай ойнап келеміз. Осы 3 жылдың ішінде көптеген жетістіктерге жеттік. Мысалы, жуырда Астанаға барып, үлкен сахнада өз өнерімізді көрсеттік. Мысалы, біздің құрамада 5 ойыншы ойнайды, сол 5 ойыншының өзінің әрбір рөлі болады. Бүгінгі ойынға біз әрбір көрерменге үлкен бір әсер сыйлайтын деген ойдамыз. Бүгінгі халықтың сүйіктісіне айналған жайдарман ойындарын көргенде көрмегенде арманда. Құрамалар бірінен бірі өтеді. Соңғы кездері осы әкімшілік тарапынан қолдау жақсы болғаннан кейін қазіргі кезде деңгей көтеріліп қалды. Қай бағыт болмасын, мектеп бағыты болсын, орта арнаулы оқу орындары болсын. Соңғы кездері республикалық Торғай Орталық Лигасында, республикалық Ақмола Ашық Лигасында солтүстіктің командалары өнер көрсете бастады. Бұл да бір жақсылықтың нышаны деп айтуға келеді. Сахна сыртында да қарбалас. Мұнда Қостанай қаласынан келген жаңа ғасыр құрамасы өз дайындықтарын пысықтап жатыр. Көрші өңірден келген мейман команда бұрында республикалық халықаралық КВН ойындарында жарқ еткен. Бүгін көрерменге көтеріңкі көңіл күй сыйлау үшін барын салмақ. Қоржындарында ауыл өмірінің тыныс тіршілігін суреттейтін әзілдер көп. Негізінде біз команда құрылғаннан бастап ең әуенді топпыз. Яғни музыкаға бағытына ең жақынбыз. Сондықтан кейде әуенге жақын мән беріп сол әуенді әзілдер ойнаймыз. Біздің әзілдердің бағыты негізінде ол күнделікті өмір тіршілігі, студенттік өмір, отбасында жағдай, достардың арасында болатын әңгімелер, соның барлығы жалпы біздің әзілдердің арасында қамтылады. Бүгінгі ойынның тағы бір өзгешелігі бар. Ол сахнаға шыққан ерекше балалар. Даму мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған нөмірі 1-ші арнайы түзету мектеп-интернатының бауырларым құрамасы тәжірибелі құрамалармен қатар тұрып, әдемі ойын өрнегін көрсетті. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Нағыз қазақ елдік деп осыны айт. Маған ұнады. Рахмет. Қазылардың талаптары қатан, алайда ұтымды әзілдермен қазылар алқасының көңілінен шыға білген теріскелік дарын сайлы құрамасы үшінші орынды еленді. Екінші орынға Көкшетаудан келген Күлесал командасы тұрақтады. Жүлделі бірінші орында жаңа ғасыр Қостанай тобы еншілесе. Бас жүлдені солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің қыздарынан құралған Қызылкент құрамасы қанжығаларына байлады. Байболат Бектемірұлы, Ринат Айтжанов, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.